Қазір мен көрермендер кеше түнде ғана, яғни санаулы сағаттар бұрын Чемпиондар Лигасының екінші финалистінің де есімін анықтап алдық. Ол ағылшынның, британның Ливерпуль командасы екен. Сонымен 26 мамыр күні Киев өтетін финалда Реал Мадрид Ливерпуль командасымен кездесетін болады. Және осы финалда биылғы, яғни 2017-2018 жылдардағы Чемпиондар Лигасының жеңімпазы анықталатын болады. Бұл матчты қазір әлемде миллиондаған жанкүйерлер тағатсыздана күтіп отыр. Ал кешегі ойынға тоқталатын болсақ, Рома командасы апта бұрын Британияда 5-2 есебімен жеңіліп қалған болатын, соның есесін қайтаруды ойлаған болатын. Бірақ алайда өз алаңында бірінші таймда 2 гол жіберіп алған римдіктер қайтадан сол голдарды қалпына келтіруді ойластырған болатын. Және өкінішке орай, римдіктердің өкінішіне орай бұл жағдай мүмкін болмады. Бірақ дегенменде Эйсебио ди Франческидің командасы 4-2 есебімен жеңіске жетті. Ал осыдан бір күн бұрын Мадридте, яғни Сантьяго Бернабеу стадионында мадридтік Реал өз алаңында Баварияны қабылдаған болатын. Олар да бірінші матчта 1-2 есебімен сырт алаңында Альянс Аренада жеңіске жеткен болатын. Және өз алаңындағы матчта өте қызықты, тартысты ойын болды. Реал Мадрид командасы 2-1 есебімен жеңіп жатқан болатын. Бірақ одан кейін кездесудің 63-ші минутында өз командасында өнер көрсеткен, яғни Мадридтің жартылай қорғаушысы болған Реал Мадридтің Хамес Родригес испаниялық команданың қақпасына гол соғып кетті. Бұл жалпы алғанда Хамес Родригес өзі Реалдан шығып, Реал қақпасына гол соққан әлемдегі жалпы 7-ші футболшы екен. Өткені өздеріңізді білесіздер, кезінде Фернандо Морьентес пен Альваро Моратаның соққан голдарынан кейін өз жалпы Реалдан шыққан, Реал академиясынан шыққан футболшылар Реал қақпасына гол соғып, осылайша мадридтік клубты талай мәрте Чемпиондар Лигасынан шығарып та тастаған болатын. Осындай мінекей қызықты жағдайлар болды. Ал жалпы алғанда мадридтік команда биыл 20-ші мәрте финалға шыққалы отыр. Ол жалпы Еурокубоктың тарихында болмаған, бұрын соңды кездеспеген оқиға екендігін де айта кетуіміз керек. Жалпы 151 кездесуде жеңіске жеткен Зинедин Зиданның командасы, мінекей осындай керемет статистикалар бар. Ал одан бөлек Ливерпульге тоқталатын болсақ, бұл командада қазір рекордтар жағынан Реал Мадридті қуып жетпесе де осыған жете қабыл, сондай бір керемет нәтиже көрсетіп келе жатқан жай бар. Егер биыл Чемпиондар Лигасын Ливерпуль жеңетін болса, онда ол Реал Мадридтен кейін осы турнирді ең көп жеңген команданың қатарына енеді де Барселона мен Баварияны артқа тастайды, және Миланды да артқа тастайтын осындай статистикалық мәліметтері бар. Ермаш, бірнеше сұрақтар бар енді. Бензема гол соқты. Әрине. Демек, келесі маусымда қалады деген сөз бе сенің ойыңша? Менің ойымша ол 100% мадридтік Реалда қалады, өйткені Зинедин Зидан өз жалпы Бенземаны өте қатты жақсы көретін. Білесің, өзі Алжирден, екеуі жерлес, мұсылман, бауырлас, намазды бірге оқиды арасында дегендей осындай бір оқиғалар бар. Сондықтан да Бензема кетпейді менің ойымша. Хамис гол соқты, Реалға қайтып келе ме? Жоқ, енді оны қайтару туралы да әңгімелер қозғалған, бірақ шамасы Бавария оны қаттырақ ұнатып отыр, және Бавария ол қазір Реалдан гөрі қатты керегірек. Сондықтан да Бавария оны түгелімен сатып алуға негізі келісімшарттап құқығы бар. Сондықтан да Бавария сатып алатын шығар. Криштиану Роналду үшін бұл Реал Мадридтағы соңғы финал ма? Жоқ, әрине соңғы финал деп айтуға болмайды. Немесе келесі Левандовскиймен кейін келеді деген әңгімелер бар, азарлар. Енді Левандовский немесе кейін деп айтайық, екеуі бірдей келеді деп айта алмаймын. Сондықтан да мен ойымша Харри Кейнді алғандары да дұрыс та шығар, өйткені Роналду қала ма? Роналду әрине, ол Зинедин Зидан өзінің сұхбатында айтты ғой, бұл команданы Криштиану Роналдусыз елестету мүмкін емес деді. Және Роналдуды да сатып алатындай қазір көп командада ақшада жоқ шығар деп ойлаймын енді. Енді Салах туралы әңгімелесек. Салах келесі маусымда Реалға келеді деген де сыбыстар бар, немесе ПСЖ да қызығып жатқан сияқты. Енді жалпы әлемдік футболда кім жарқырап көрінсе, кім аты шығып кетсе, кім гол соғып кетсе, ол Реалмен немесе Барселонаға бару тиіс сияқты сондай бір әңгімелер қалыптасады. Бұл енді шын айтқанда қазір мұсылман әлемінде түгел, бүкіл мұсылман әлеміне бір керемет бір Мұхаммед есімді бір футболшының пайда болуының өзі менің енді аттасым бір жағынан осындай бір керемет сый болды десек те болатын шығар. Сондықтан да Мұхаммед Салах биыл оның үстіне Лионель Мессимен бірге гол алтын бутсыға таласып келе жатыр ғой, екеуінің арасында небәрі бір ақ гол қалды. Бірақ әлі Мұхаммед Салахта мүмкіндіктер бар, өздеріңіз білесіздер. Ағылшын чемпионатында 3-4 ойыны бар, және одан бөлек жаңағы Чемпиондар Лигасының финалында. Сондықтан да егер Мұхаммед Салах финалда гол соғып, Ливерпуль жеңіске жетсе, одан кейін жазда әлем чемпионатында Мұхаммед Салах Египет құрама командасын жоғары деңгейге дейін алып шығатын болса, онда биыл алтын допты алып қалуы мүмкін. Ал одан кейін
Реалға, немесе Барселонаға, басқа клубтарға ауысу туралы ойланған да дұрыс шығар. Жақсы, ал Ливерпуль мен Реал арасындағы бұрын-соңды тарихи кездесулер финалдар болып өткен емес, қателеспесе. Финал болған жоқ. Негізі финал болмаған, бірақ Еурокубоктарда біршама кездескен екеуі. Басымдылық қай жақта? Басымдылық әрине Реалдың сапында, Реалдың қатарында. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мен жаңада айтып отырмын, Чемпиондар Лигасының ең көп жеген команда Мадридтік Реал. Сондықтан да жалпы Ливерпуль өз 2007 жылдан бері финалға шықпаған. Осы финалға шығуының өзі жетістік оларған. Бұл енді психологиялық тұрғыдан финал кім үшін тиімді сәтті өтейін деп тұр. Мысалы, үшінші мәрте чемпион болайын тұрған Реал Мадрид үшін бе, әлде сол 2007 жылдан бері финалға жолдамалып отырған осы Ливерпуль үшін бе? Енді Мадридтік Реал өзі жалпы тарихты, футбол тарихын өзгерткен команда. Ол 2 жыл қатарынан Чемпиондар Лигасын жеңді. Енді 3 рет жеңсе, ол Зинедин Зидан да, Реал Мадрид те жалпы футбол тарихында қалғалы тұр. Жалпы 2 жыл қатарынан жеңген бапкер де жоқ. Өйткен Зиданның алдында басқа бапкер болды. Сондықтан да Зиданда да мүмкіндік бар, Реалда да мүмкіндік бар. Сондықтан да Реал Мадрид жалпы өз қазір Чемпиондар Лигасының командасы деп аталып кетті ғой. Сондықтан да басымдылық Реалда болатындығы сөзсіз. Бірақ енді кешегі шабуылын көрдік. Фирмино, Мане, Салах сияқты жігіттер Реал Мадридтің қазір қорғанысын баса көктеп таптап жіберуі де мүмкін. Барлығын енді уақыт көрсетеді. Енді соңғы бір сұрақ, бұл футболдан тыс, бокс жайында болсын. Біздің мақтанышымыз Данияр Елеусінов кәсіпқой бокстағы алғашқы кездесуін жеңді, сәтті 6 раундта. Жеңді, иә. Ноа Кит деген ағылшынның боксшысын жеңді. Америкалық техникалық нокаут. Өте керемет жойқын соққы жасады. Жалпы бүкіл кәсіпқой әлем бокстағы өте қызығып жатыр. Бұл түбі екінші Головкин болып кетуі мүмкін деген сияқты. Және тағы да кездесу өткізетін болды. 6 маусым күні. Лондонда Йорк Халл деген спорт кешенде ол кездесудегі басты бой ол бұларды кемес, бірақ Елеусінов солардың андеркатына кірді. 849 орында тұр екен рейтингте Елеусінов. Енді не бір, бірақ кездесу өткізу. Неше кездесу өткізу көрек, алғашқы 10-дыққа, 26-қа жылдың үшін? Шамамен бір 15 адам жеңу көрек. Бір жылдың ішінде? Бір жылдың ішінде емес, енді 2 жылдың ішінде жеңсе жетеді. Рахмет, Ермұхамед. Тамаша шоулы болды деген ойдамыз. Тағы да күтеміз студияда. Еуропа лигасы бар, Чемпиондар лигасы финал жөнінде әңгімелесеміз. Рахмет.